собственной. Ну, зараз. Сіз шырын емессіз бе? Я, мен шырынмын. Сіз менің атымды қайдан білесіз? Қолыңыз бере тұрыңыз. Қазір менде жер сағы жоқ. Әзірше орбитта отырмыз. Жарас? Әйтеуір гүлдедім, көктемнің бұлбұлы. Кеудеме қонады құшаққа қыр гүлі. Толғандай болады. Тамаша. Тамаша көрініс. Мен тіпті осы әнді тыңдағаннан кейін тұтас спектакльді көргім келіп кетті. Біздің елордамызда қойылатын күнді асыға күтем. Құрметті көрермен, хабардар болыңыздар алдарыңызда. Тікелей эфирде жаңа ғана өнер көрсеткен Шабыт Қазақ ұлттық өнер университетінің театр бағыты бойынша екінші курс студенттері. Бұлар осы биылғы жылдың ең үздік курсы атағын иеленген. Қазір енді ұстаздар үлкен мақтанышпен соны айтып отыр, ал мен өздеріңізге ұстаздарды таныстыра кетейін. Меруерт Өтекешева Қазақтың қыз жібегі, Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі, құрмет орденінің иегері, және Бекболат Құрманғожаев режиссеріміз, Қазақстан Республикасы еңбек сіңірген қайраткері. Таңмен таласа, келгендеріңіз үшін алдымен алғыс білдіреміз. Рахмет. Студенттеріңіздің керемет жетістігін көріп отырмыз. Кеуделеріңізді мақтаныш кернеп отырған шығар, иә? Я біз үшін үлкен қуаныш. Біздің балаларымыз ғой енді. Я мен жаңа ән орындалып жатқан кезде сіздердің ерекше эмоцияларыңызды байқадым да, сосын айтсын дегенім ғой. Енді осы «Сол бір күн» атты спектакльден үзінді болды бұл жаңа ғана. Осы спектакльмен студенттер осы 14-ші маусым күні, қателеспесем, еліміздің батыс өңірлеріне гастрольмен бара жатыр екен. Толығырақ айтып берсеңіздер. Гастрольмен болғанда бұл енді биыл жастар жылы аясында балалар бір шетінен өздерін сынауға енді батыс Қазақстанда Орал өңірінде бір үш күн, Атырауда үш күн ауылдық жерлерге шығып, одан кейін облыс орталықтарында енді мына сол бір кез деп жаңа Бейбіт пен Дархан деген өздерінің құрдастарының әңгімелерінен құрастырып, балалардың өздері құрастырды, инсценировкасын өздері істеді. Бұл әдеби ән кеші ретінде қойылған дүние. Енді өздері осыны сынап, бір ретінен өздерін сынап,
бір шетінен тәжірибеден өтіп келмек та, көрермен алдында жұмыс істеуге. Иә, белгілі қаламгер замандасымыз Бейбіт Сарыбай және Дархан Бейсенбин есімдері елге таныс жандар. Осы күнге дейін үлгерген танылып, студенттерге арнайы қойылымды жазған екен, әдемі классикалық туынды болып, ел арасында тарап кетеді деген сенімдеміз. Студенттердің жалпы жетістіктері өте көп екен. Мен атай кетейін, Алматыда өткен пәндік олимпиададан театр мамандығы бойынша бірінші орын алған екен, және ТТТ халықаралық театр фестивалінде бірінші орын алды. Қарағандыда өткен жақында. Группа жалпы осы биыл Шабыт университетіндегі ең бір студенттері көп курс екен өзі, және осы театр бағыты бойынша, театр пәндік бағыты бойынша үздік көрсетті көрсеткіштерге жетіп жүр екен. Ұстаздары алдымызда отыр. Бұның құпиясы неде деген заңды сұрақ туындайды. Себебі қазіргі таңда жастардың театрға деген қызығушылығын ояту үшін менің ойымша біз бұны міндетті түрде айтып өту керекпіз. Енді студенттер жақсы сұрақты басқаша қояйық. Студенттер күніне қанша уақыт арнайды дайындыққа? Ертеңгісін сағат 8:30-да сабақ басталады, 9:00 8:30 ғой ертеңгі кесте бойынша. 8:30-да жаңағы әлеуметтік пәндер бар. Бұлардың бағдарламасында әлеуметтік пәндерден кейін негізгі мамандық бойынша дәрістер өтіп жатады. Оның ішінде сахна қозғалысы, сахна тілі, би, театр тарихы, ал ең негізгі актер шеберлігі пәндері. Балалар 6 күн университеттен шықпайды. Ертеңгісін кіреді, кешке бірақ шығады. Бірақ соның өзі аздау болып жатады. Неге десе, бойдағы талантты сахнада жұмыс істеу жолына салу өте машақат көп еңбек. Баланың бойындағы өзінің табиғи дарынын жолатпай, біздің мақсат ұстаздардың, Меруерт апаң екеуміздің мақсатымыз солардың бойындағы дарынды жұмыс істеуге бейімдеу, соларға қалай ертең театрға барғанында режиссермен қалай жұмыс істеуге машақаттау. Тамаша. Меруерт ханым, өзіңізді студиядан көрген сәттен бастап, бізге тікелей эфирге қоңырау шалып, алғысын білдіріп жатқан көрермен көбейіпті. Дегенмен енді негізгі тақырыбымыз бойынша алдымен сұхбатты өткізіп алайық, иә? Айтыңызшы, өзіңіздей жанның сабақ беретінін білген кезде студенттер саны одан сайын арта түсетін шығар. Жалпы қыздар қауымына, театр бағытына келген кездегі ең бірінші ережелер қандай? Сіздің тарапыңыздан кеңестер. Өйткені мен байқап отырмын, студенттердің арасында қыздар көп екен. Негізгі былай қарасаңыз, жастар, әсіресе қыздар бала кезінен, мектептен кезінен бастап олар армандайды. Актриса болам деп, сахнаға шықсам деп, ән айтам деп, би билейм деп. Негізгі содан басталады ғой олардың өнер. Содан кейін ойланады, мектеп бітіргеннен кейін қайда барам дейді. Сондықтан біз қабылдағанда қыздар көп келді. Мына қыздар, мына біздің мына негізгі топ группа әлі жартысы. Тағы балалар келе алмады енді негізгі. Абылай біздің 27 бала, қыздар 11. 11. Менің сұрағым келгені. Қатысуға ниет білдіретіндер, оқуға ниет білдіретіндер көп, бірақ барлығы сол сыннан өте бермейді, барлығы емтиханнан өте бермейді, барлығы студент атана бермейді. Сол кезде нені ескеру керек, нені білу керек, неге дайындалып бару керек? Әдемі қыздың бәрі актриса бола бермейді ғой енді? Жоқ, негізгі, қараңызшы, кей кезде әдемі қыздар келеді. Бойы бар, негізгі, дауысы бар сияқты, но негізгі ішкі сезімі болмаса, ол бәрібір қалай болса да, мен ойлаймын, талант, мен ойлай айтам, Құдайдан берген талант болса, негізгі ол ашылады. Ол 4 жылдың ішінде біздің балалар, бірінші курстың қандай болды, уже екінші курс қалай ашылды олар. Енді арғары одан да ашылады. Неге десе, олар бір-біріне ұқсамайды ғой мына қыздар. Бірақ әр қыздың ішкі сезімі мол. Бірақ олар көп жұмыс істейді. Қысқасы талант. Еңбекқорлық талант. Негізгі қағидалар осы дейсіз ғой. Негізі, енді студенттерге құлақ қағыс болсын, біздің
көрермендер тарапынан ең көп қойылатын сұрақ, театрға бейімделген актерлер кино саласында карьерасы сәтсіз болып жатады дейді. Сіз енді театр сахнасында да, кинода да сәтті карьерамен көзге түскен ел жүрегінен орын тапқан адамсыз. Өзіңіз де режиссерсіз. Айтыңызшы, студенттерге қазіргі таңда оқу бағдарламасы өзгертілді ме, әлде бұрынғы классикалық бағыт жалғасып? Білесіз бе, міне Меруерт Қаратаева қанша фильмге түсті? Сонау Қыз Жібектен бастап, мектепте оқып жүрген кезінен Қыз Жібекке түсті. Содан бері енді қазір Меруерт Қаратаеваның түскен фильмдерін санап отырсақ, оған программаның уақыты жетпейді. Ал негізі театр бұл таңдаулыларға арналған өнер. Кино көпшілікке сол таңдаулардың талқысынан, сол таңдаулы көрерменнің ықыласынан өткен театр актерлары әрқашанда кинода ойнай алады, қорықпай. Бірақ кино ол лотерея. Кино лотерея. Ол жолы болғандар ғана ойнай алады дейсіз ба? Жолы болғанда емес. Одан кейін режиссердің, қоюшы режиссердің, кино режиссердің көзі, оның талабы екі бірдей актер не актриса тұрса, оның киноның талабы басқашалау. Сондықтан ол әдемі, мысалы, жігіттен, сұңғақ бойлы жігіттен, ана жігіттің маған бетәлпет кинода кейде фактура деген дүние көп дүние ойнап бітеді. Сондықтан ол негізі, әлгі театр актерлар көп қалыс қала береді деген емес. Негізі оның кейін кино, тағы да айтып отырмын ғой, мен Нұрмұхан ағаға баяғыда көп сұрақ қойатын. Аға, киносым кино, однажды на всю жизнь, театр однажды каждый день деп маған түсіндіретін осы Жан Турин. Ондай ұлы актермен бізмен әріптес болдық, бірге жұмыс істедік, қасында жүрдік, Асанәлі ағамыздың қасында жүрдік, бірге сахнада ойнадық, мысалы. Біздің мектеп сол ғой, біздің Әуезов театрының мектебі. Ал Құман ағамыздың қасында дос інісі болдық. Мысалы, Меруерт әпкеміз, әпке демейміз, Мира деп сөйлесе береміз біз, бір-бірімізбен 40 жыл бірге келе жатырмыз. Сондықтан негізі театр бұл өнердің ұлысы, өнердің негізі. Және сіздер қазір біздің қазақ ұлттық театр өнерінің келешегін тәрбиелеп отырған ұстаз деген ұлжансыздар. Сіздерге енді тілек, баласы бәйгеге шапса, үйде отырып ата-анасы тақымын қысады дейді ғой енді. Құдай қаласа, өздерінің бақтарын сынап көру үшін, көрімен алдында тәжірибесін жинап қайту үшін алғашқы студентті гастрольге аттанайын деп жатыр екен студенттеріңізге және сіздерге шығармашылық топтарыңызға сәттілік тілейміз. Шабыт университетінің жетістіктерімен осылай тікелей эфирде бөлісе беретін күн көбейсін, өздеріңізге алғыс білдіреміз, ең алғашқы осындай үздік үлгі көрсеткендеріңіз үшін. Ал бізде тікелей эфир, өкінішке қарай уақыт шектеулі, өздеріңізді тағы да сұхбатқа міндетті түрде шақырамыз. Жетістіктерді айту үшін. Биыл да қабылдау жүреді. Музыкалық театр актерына, драма театр, кино актерына біз шәкірттерімізді болашақ күтеміз. Менің ойымша, осындай ұстаздардың барын көргеннен кейін аулаймақ, біздің еліміздің әрбір қаласында отырған жандар міндетті түрде балаларын театрға жіберуге жүрексінбейді, қорықпайды. Әдетте ата-аналар қорқады ғой. Сондықтан батылы жібере беріңіздер, кімнің қолына баратынын көріп отырсыңдар. Ал мен тағы да бір рет айта кетейін, Меруерт Өтекешова біздің Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері және құрмет орденінің иегері және режиссер Бекболат Құрманғожаев, режиссер Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, бастысы Шабыт университетінің ұстаздары. Рахмет өздеріңізге, біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Алыстамаңыздар.